Шахардағы 34-ші мектеп карантинге жабылды. Орта білім беретін мемлекеттік мекемеде коронавирус індет анықталған 4 жағдай тіркелді. Толығырақ келесі сюжеттен көрейік. Індеттің ілмегіне бастауыш сыныпта білім алатын 3 оқушы мен бастауыш пәні мұғалімі ілікті. Сол себепті қаладағы 34-ші мектеп карантинге оқшауланды. Айта кетейік, бұл жалпы білім беру үрдісін тоқтатқан аймақтағы алғашқы мектеп. Білім алушылар қашықтықтан оқу үрдісіне көшті. Енді мектеп толықта дезинфекциялық шаралардан өтеді. Қаулы 2 аптаға шығарылды. Яғни 2020 жылғы 19-ші қазаны мен 1-ші қараша аралығында. 3 человека, учащийся начальных классов. Бастауыш сыныпта оқитын 3 бала, оның 2-і бір сыныпта білім алады. 4-ші жағдай бұл дәл осы мектептің бастауыш мұғалімі. Тестілеу жүргізілді, енді талдаудың нәтижелерін күтудеміз. Бұл мектеп уақытша жұмысын тоқтатты. Қалған оқушылар қашықтықтан оқуға жіберілді. Бүгінгі күні шаһардың 2 мектебінде 2 кезекші сынып және облыс орталығының 2 балабақшасында 2 топ жабық тұр. Сарапшылардың пікірінше, егер білім беру мекемесінде COVID-тің 3 жағдайы анықталса, карантиндік шараларды қатаңдату туралы қаулы шығады. Мөлдір Сағидолла, Вероника Вишневская, Ерлан Омашев, Ертіс ақпарат.